ал елде несе алушылар азайды бірінші кредиттік бюроның хабарлауынша тамыз айында ел азаматтары 1 триллион 400 миллиард теңгеге 3,5 миллионнан 000... ә, асам несие деген. бұл шілде айымен салыстырғанда он процентке аз тіпті өткен жылдың сәуір айынан бері ең төменгі көрсеткіш ал қазір жеке азаматтардың банк алдындағы берешегі 22 триллион 300 миллиард теңгеден асады 8 миллион 900 000 азаматтың несиесі бар